Ұлттық қауіпсіздік комитеті мемлекеттік сатып алу шеңберінде Қазақстан қарулы күштерінің қажеттілігіне бөлінген бюджеттік қаржыны ұрлаумен айналысқан ірі қылмыстық топты қолға түсірді. Жедел іздестіру шаралары барысында қарулы күштердің материалды техникалық қамтамасыз ету бас басқармасы басшысының орынбасары подполковник Төлеміс Жумказиевтің сыбайлас жемқорлық схемасын жасаған анықталды. Және оған қорғаныс министрлігі мен қаржы ведомствосының лауазымды тұлғаларын одан қалды бірнеше коммерциялық құрылым басшыларын тартқаны. Қорғаныс ведомствосының конкурстық комиссия төрағасы болған офицер кәсіпкерлердің мүддесі үшін ықпалдастық еткен. 8 тамызда подполковник Жумказиев 20 миллион теңге пара алып жатқан жерінде ұлттық қауіпсіздік комитеті қызметкерлерімен ұсталды. Осы қылмыстық іс аясында қорғаныс және қаржы министрлігінің 5 лауазымды тұлғасы мен 4 серіктестік басшысы қолға түсті. Едәуір көлемде отандық және шетелдік валюта алынды, жедел тексеру іс-шаралары жалғасуда.